Ассаламу алейкум, эфирде экономика бағдарламасы. Біз қаржының тұрарын емес құрарын және тиыннан тенге жасаудың құралын айтамыз. Алдымен аңдатпа. 9 айда 325 миллиард тенгенің заң бұзушылығы. Есеп комитеті қазына қаржысын тиімсіз игергендерді анықтады. Ел ішінде көмір арзандайды, қашан және қалай. Қазақстандағы жасыл экономиканың дамуы қай деңгейде. Биыл ұйымдастырылған екі аукционның нәтижесі қандай. Саладағы осы және өзгеде елеулі оқиғаларды ретмен баяндаймыз. Эфирде Бауыржан Бақытбекұлы. 325 миллиард тенге. Биылғы қаңтар 42 аралығындағы бюджет қаражатын игерілуін тексерген есеп комитеті осындай көлемдегі заң бұзушылықтарды анықтады. Жалпы өткен 9 айда комитет мамандары 115 нысанға 16 аудиторлық тексеріс жүргізген. Енді жіктеп айтайық. 121 миллиард тенге қаржылық бұзушылықтардың, 46 миллиард тенге бюджет қаражаты мен мемлекет активтерін мақсатсыз пайдаланудың, 157 миллиард тенге тиімсіз жоспарлаудың, тағы 500 миллион тенге квазисектор субъектілері актілеріндегі қателіктердің үлесінде. Қазақстанда теміржол тұйықтарындағы көмірдің бастапқы бағасы 20%-ке дейін арзандады. Бұл туралы үкімет отырысында инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек хабарлады. Министр бұл үшін жергілікті әкімдіктермен және еліміздегі 100 теміржол тұйықтары қожайындарымен арнайы меморандумдар бекітіліп жатқандығын айтты. Қаражыра көмірі сатылатын 43 түпкі сауда орындарында баға шамамен 800 теңгеге, яғни 6%-ке төмендейді. Ал 57 теміржол тұйығында сатылатын Шұбаркөлдің қарауытына 15-20%-ке дейін арзандайды. Жалпы халық тұтынып жүрген көмірдің 40%-ы Шұбаркөлдікі. Бұл отын еліміздің Шығыс Қазақстан облысынан өзге барлық аймақтарында сатылады. Ал Қаражыраның қарауытын қазақстандықтардың 30%-ы тұтынады. Қазақстандық микроғаржы ұйымдарының активтері биылғы 2-ші 90-ның қорытындысы бойынша 221 миллиард 800 миллион теңгеге жетті. Бұл алғашқы 90-мен салыстырғанда бақандай 11%-ке көп. Ал бір жыл бұрынғы көрсеткіштен 40.16%-ке артық. Бұл ақпаратты рейтинг кезде жариялады. Микроғаржы ұйымдарының қоржынындағы несиенің үлесі осы аралықта 83.13-тен 84.16%-ке дейін артқан. 1-ші 90-да бұл көрсеткіш сәл көбірек еді, дәлірек айтсақ 85.14% болатын. Айта кетейік, еліміздегі ірі 10 микроғаржы ұйымының саладағы үлесі 84.16% шамасында. Қазақстандағы киім-кешек өндірісі биылғы 10 айда 8.16%-ке азайды. Бұл аралықта отандық кәсіпкерлер 28 миллиард 900 теңгенің өнімін шығарған. Киім-кешек фабрикаларының басым көпшілігі Алматы облысы, Алматы қаласы және Қарағанды облыстарында шоғырланған. Өткен 10 айда бас киім өндірісі 47%-ке. Әйелдердің үстігі күйетін киімдері 27, ал ерлерге арналған осындай киімдер 24.13%-ке азайған. Ал тоқылған киімдер 2.16%-ке көбірек шығарылған. Аксессуарлар мен теріден тігілген киімдердің үлесі тіпті 64.17%-ке ұлғайған. Біздің ел баламалы қуат көздерін өндіруге машықтанып келеді. Биыл тұңғыш рет осы саладағы жобалардың бәс саудасын ұйымдастырғанымызды білесіз. Бір емес, екі мәрте. Сол аукциондар отандық һәм шетелдік инвесторлар тарапынан зор қолдау тапты. Бұл елдегі тың жолмен алынатын электроэнергиясының бастапқы бағасын 20-25%-ке дейін арзандатуға мүмкіндік берді. Қазір ел ішінде баламалы қуат көздерін өндіретін 66 нысан жұмыс істеп тұр. Олар сағатына 430 мегаватт электроэнергиясын өндіреді. 2020 жылға дейін жаңғыртылатын қуат шығаратын осындай нысандардың қатарын 100-ге дейін жеткізу жоспарланып отыр. Нәтижесінде тың жолмен энергия өндіретін отандық станциялардың жалпы қуаты 2 гигаваттқа жетеді. Мы в
принципе, ставку будем. Біз жел мен күн генерациясынан бөлек. Келесі жылы әрі гидростанция салу жөнінде жоба әзірлейтін боламыз. Гидроэнергетика жаңғыртылатын, әрі тұрақты энергия көзі саналады. Айталық, жел мен күн қуат көзі ретінде тұрақты емес. Оларды үнемі бақылауда ұстап, баланста болуын қадағалау қажет. Ал судан қуат өндіргенде мұндай қиындықтар болмайды. Жүйелік оператор үшін де жаңғыртылатын энергияның осы түрі ыңғайлы. Сондықтан алдағы жылы ірі гидростанция тұрғызу ісіне мықтап кірсеміз. Әрине, жұмыс жобасын әзірлеуден басталады. Системному оператору именно. Әлгінде ғана айтқанымыздай, биыл Қазақстанда жасыл энергия жобаларына арналған алғашқы аукцион өтті. Нидерланды тәсілі бойынша ұйымдастырылған бәс саудаға жалпы қуаты 1 гигаватт болатын жобалар қойылды. Есесіне қатысушылардан түскен өтінім бұдан 3 есеге көп. Система аукционных торгов. Мұндай аукциондар әлемде бұрыннан бері ұйымдастырылып келеді. Қытай, АҚШ, Германия, Дания елдерінің бұл салада жинаған тәжірибелері мол. Бұл не үшін керектерсіз? Біріншіден, барлық сауда онлайн режимде жүретіндіктен, барлығы ашық әрі әділ өтеді. Мен өзім қадағалаушы кеңестің мүшесімін, сондықтан жаңағы сөзімді сеніммен айтып отырмын. Екіншіден, бұл баламалы жолмен өндірілетін таза электроэнергиясын тарифін төмендетуге мүмкіндік береді. Биыл мұндай аукциондар елімізде пилоттық режимде 2 мәрте өтті. Мамыр айында 10 мегаватқа дейінгі шағын жобаларға арналып, 10 аукцион ұйымдастырылды. Ал ірі жобалардың қуаты 50 мегаваттан жоғары. Барлық сауда сәтті ұйымдастырылды. Ұсынылған жобаларды жүзеге асыру шетелдік инвесторларды ынта білдірді. Аукцион өткізу арқылы баламалы қуат көздерінің бастапқы бағасын 20-25%-ке дейін арзандату мүмкін болды. Сарапшылар келешекте осындай бәс саудалар жаңғыртылатын энергия бағасын дәстүрлі қуат құнымен теңестіреді деп есептейді. Қазір еліміздегі баламалы қуат көздерінің 65-70% шағын гидростанциялардың үлесінде. Ал Қазақстанның су ресурстары шектеулі екені белгілі. Сондықтан жақын жылдары республика аумағында күн және жел энергиясын өндіретін нысандар артады. Сосын басым бағыттың бірі ретінде биоэнергетика өндіруге мән беріліп отыр. Биогаз қондырғыларын орнату жөнінде биыл бір ғана жоба бекіттік. Қуаты бар болғаны 5 мегаватт. Бірақ біз биоқалдықтардан өндірілетін қуат мөлшерін арттырғымыз келеді. Әрине, бұндай жобалар ауқымы жағынан шағын келеді. Қуаты да шамалы. Есесіне, экология үшін пайдасы орасан. Биогаз қондырғылары көбінесе қалдықтарды жоюмен айналысатын зауыттармен жоспарлас жұмыс істейді. Ел аумағында қалдық полигондары да аз емес. Ондағы газдың атмосфераға бөлінуіне жол бермей. Биогаз қондырғылары арқылы олардан энергия өндірсек, біз бір оқ пен екі қоян атқан болар едік. Электр энергиясын өндіріп, бір пайдалыға кенелеміз. Сосын ауаға бөлінетін зиянды қалдықтарды азайтамыз. Қазір сала мамандары елімізде баламалы қуат өндірудің тағы бір тың жолын зерттеп зерделеп жатыр. Ол геотермия. Ғалымдар жарық пен жылуды қатар өндіретін гейзерлердің экономикалық тұрғыда тиімділігіне көз жеткізгісі келеді. Геотермалды энергияның басты артықшылығы оның шексіздігінде. Сосын ол қоршаған ортаға және жыл мезгіліне тәуелді емес. Бұл біз үшін жаңа сала. Жыл соңына дейін сарапшыларымыз зерттеулерін аяқтап, бұл бағыттың әлеуетімен экономикалық тұрғыда қаншалықты тиімді болатынын айтады. Қандай да бір инвестициялық жобаларды жүзеге асыру, не асырмауымыз, сол мамандарымыз ұсынатын қорытынды бойынша шешіледі. Қазақстан біртіндеп жасыл экономикаға өту үшін арнайы тұжырымдама түзді. Онда бірнеше мақсат белгіленген. Негізгісі мынау. 2020 жылға дейін еліміздің энергия балансындағы баламалы қуат көздерінің үлесін 3%-ке жеткізуіміз керек. 2030 жылға дейін 10, ал 2050 жылға дейін 50%-ден серуіміз тиіс. Биылғы көктем және күзде ұйымдастырылған 2 аукцион нәтижесінде Қазақстанның жасыл энергиясын дамытуға 9 елдің инвесторларын тарттық. Олар қуаты 500 мегаватт болатын жел станцияларын, 270 мегаваттық күн станцияларын және 82 мегаватт энергия беретін гидростанциялармен 5 мегаватт қуат өндіретін биогаз қондырғыларын орнатады. Жоспар бойынша бұл нысандар 2021 және 2023 жылға дейін игілікке берілуі тиіс. Эфирде экономика бағдарламасы болды. Біз қаржының тұрарын емес құрарын және тиыннан теңге жасаудың құралын айтамыз. Көріскенше.
Thank you.